Халық арасында қауесет таратқан Арман мен Ашаның хайпы сәтсіз болған секілді. Жаңа клипті жарнамалауда тың тәсілді таптық деп топшылаған Матай енді қайын жұртының алдында айтты. Ойынан от шығарған жұлдызды жоптың хикаясынан тағы бір деректің шеті шықты. Неге-неге алжан, қасында қалмадың мәңгілік жағында. Даудың басы Арман мен Ашаның дәл өзі бейнебаянның тұсау кесері қарсаңында туындаған. Су жаңа клипті насихаттауды мақсат тұтқан олар Инстаграмда бір-бірінен бас тартып ажырасты деген қауесеттің шығуына себепкер болды. Тосын ақпаратты күтпеген жұлдызды жұптың жанкүйерлері бұл іске Қоңырбаевтың әпкесі Айгерімнің қатысы барын топшылап, оған жағымсыз жазбалар қалдырған. Арман мен Аша сенің кесіріңнен айырылысты. Бәрі сенің кесірің. Бір қыз оған критикамен өшім жазып саған ғой комментарий, сен кінәлісің деп. Ол неге ол кінәлі болған, өзі де білмейді өшім. Ол кінәлі он боқтап тасады, кінәлісін, сен осын бәрін білдіру жүген сенсін деп, мен әпкеме жатып. Аша Матай жас оқырманның оғаш қылығы үшін қайын әпкесінен кешірім сұраған. Біз өзіміз таңғалып қалдық, кәдімгі сөзі мен өзім Айгерімге жанды, Айгера, сен қалай қабылдаватсың, оны мойындамашы, неге жазғанын білмеймін деген өзі де айтады, жоқ, барлығы дұрыс. Дәл осы идеяның авторы Арман жақынының басын дауға іліктірген үшін әкесі мен анасынан да сөз естіген. Біз мен ата-анамен бірге тұрамыз, ұнамады оларға. Папамыз бірден ойшы, маған ұнамайды, несіп жүрсіңдер, анамна деп маған айтты. Ой, түсінбейсіз деп қоямын енді. Арман мен Ашаның бұл пиар қадамына тек қана ата-анасы емес шоу-бизнестің өкілдері де жатырқай қараған. Аша Матай мен Арманның ажырасып жатыр деген әңгімесі сол хайптар өтпей қалды. Арман мен Ашаны естігенде мен жаман қорқып қалдым, расында да уайымдап қалдым. Айтады ғой, ойыннан от шығу мүмкін дейді. Сондықтан да ондай әзілдің қажеті жоқ деп ойлаймын. Хайп түбі айып, жанұясы жайлы жайсыз жаңалықпен жұртты дүрліктірген жұлдызды жұп, бұдан былай әр қадамын аңдып басатын болар. Сағын